Atajırtқа сағына сарғая жеткен қандастар тума туыстарының жанына жайғасып қоныс тепкілер келеді. Бұл әрине олардың ішкі қалауы. Ағайындардың бетін қақпай тілеуін орындауға не кедергі? Қандастардың тұрғылықты жер таңдау мәселесі қалай шешілу керек? Бізбен халықтың көші-қоны заңын дайындау тобының ұйымдастырушысы болған ақын Алмас Ахметбекұлы байланыста кеш жарық. Алмас Мирза, елге қоныс аударған ағайынның өздер қалаған облысқа, ауданға қоныс аударына қаншалықты құқығы бар? Оралғысы келіп жатса, Қазақстанның мемлекеттік бағдарламасын, Қазақ мемлекетінің ұлттық бағдарламасын қолдау керек. Бұл мәжбүрлі түрде емес. Қазақстанның осы бюджеттен шығын жасап отырып, мемлекет кадрлар ұйымдастырып отырып жасаған жұмысты қолдау керек. Қазақстан шетелден келген қазақты ғана емес, Қазақстанның ішінде отырған қазақтардың өзін солтүстікке қарай жылжытуды, қоныстандыруды бағдарлам ретінде жүргізуге тырысып жатыр. Бұны қолдау керек. Біріншіден шетелдегі қазақтар біздің ие қазағымыз, бір кездерде Қазақстанда қуғын сүргін болғанда зардап шеккен ұрпақтың келесі буындары, олардың отанына оралуға құқы бар. Оларды отанында қабылдауға Қазақстан үкіметі де міндетті. Бірақ Қазақстан үкіметі сондай шығын жасай отырып, арнайы ұйымдастырып отырып, вагон огын қып, салтанатпен солтүстіктегі біздің өлкелерге қоныстандырам десе, жоқ, мен оған бармаймын. Маңғыстауға барамын, Бейнеуге барамын, Атырауға барамын, Қызылордаға барамын десе, ол онша мемлекеттік қолдау сипатындағы емес, эгоистік мінездер болып табылады. Онсыз да біздің Маңғыстау өлкесінде жер бедері, жердің климаты бәрі тығыздыққа байланысты, адамдардың өсуіне және қоныстануына байланысты бір саяси жағынан белсенді өлке. Егер қандастарымыз мемлекеттен ешқандай қолдау қажет емес, тек қалаған аймаққа қоныстануға, тіркелуге рұқсат берсеңіздер болды деген жағдайда не істеу керек? Бір нәрсені ескеру керек. Олар қазір Қазақстан азаматы емес. Тек қазақ ұлтының өкілі. Сондықтан мемлекеттік қолдауды қабылдай отырып, Қазақстанның азаматтығын алып, Қазақстанда тіркеліп, сосын Қазақстан азаматымен тең дәрежедегі құқығын бірдей деп талап етсе, ол моральдық жақтан орынды болады. Сондықтан алдыменен мемлекеттік қолдау керек, мемлекеттік бағдарламаны орындау керек, сәйкесу керек біздің дипломаттардың жұмысына, еңбек министрлігінің жұмысына. Сонан кейін барып, жоқ, мен жерде болмайды екен, Ақтауда туысым маған үй дайындап қойды, Жаңаөзенде маған жұмыс дайындап қойды, соған барам деп жатса, ол әрине өз тіршілігі. Жақсы, жауабыңызға рахмет.